Хабар 24 арнасының эфирінде жаңалықтар шығарылымы. Студияда Жамбыл Зейнолла, және әртпесім сурдаудармашы Самал Жантемір. Алматыда ланкестік жасауға дайындалған бір топ шетел азаматы ұсталды. Бұл қаңтардың 10 күні ұлттық қауіпсіздік комитеті өткізген арнайы операция барысында анықталды. Күдіктілер Орталық Азияның тумалары болып шықты. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері олардың уақытша тұрған мекенжайын тінтіп, қуаттылығы жоғары жарылғыш заттарды әзірлеуге арналған көп мөлшердегі бөлшектер сондай-ақ қару-жарақ пен оқ-дәрілер тәркіледі. Қолға түскен азаматтар шетелдегі Даиш содырларының тапсырмасымен және олардың басшылығымен Қазақстанда ланкестік әрекет жасамақ болған. Дәлірек айтқанда күдіктілер жарылғыш заттар мен атыс қаруларын қолданып, Алматы қаласында халық көп шоғырланатын орындарда шабуыл жасауға әрекеттенген. Қазір тергеу амалдары жалғасып жатыр. Ал бұдан былай темір жол билеттерін қайтарған кезде айыппұл салынбай, жолаушылардың шағымдарынан кейін жолаушылар тасымалы компаниясы осындай шешім қабылдады. Яғни 15 қаңтардан бастап құны 3500 теңгеге дейінгі билеттерді қосымша ақысыз қайтаруға болады. Бұған дейін айыппұл көлемі 1000 теңге болған еді. Ал бағасы 3500 теңгеден жоғары билеттерге қатысты талап сол күйі өзгеріссіз қалды. Атырауда тәулігіне 55 мың дана нан өнімдерін шығаратын кешенді комбинат іске қосылды. Кешен облыс тұрғындары қажеттілігінің 70%-ын қанағаттандырып отыр. Мұнда 30 түрлі нан және кондитерлік өнімдер шығарылады. Осы заманғы ең озық технологияға негізделген кәсіпорын еліміз бойынша жүзеге асырылып жатқан үдемелі индустриалды инновациялық бағдарлама аясында өткен желтоқсан айында іске қосылды. Мұнда 120 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Бүгінде ас атасының алуан түрін тұтынушыға ұсынып отырған комбинаттың басты артықшылығы экологиялық тұрғыдан таза өнім шығаруында, дейді мамандар. Біз өндірісте химиялық қоспаларды мүлде пайдаланбаймыз. Нан бір кездегі әжелердің әдісімен аштықтан көтеріледі. Бұл өнімге ерекше дәм беріп, және оның ұзақ сақталуына ықпал етеді. Еліміздегі өндіріске жаңа технологияларды енгізген кәсіпорындар бұл күнде қуатты зауыт фабрикаларға айналды. Алматы облысының Іле ауданына қарасты Чапай ауылында орналасқан құс фабрикасы өз өнімінің 50%-на дейін шетелдерге экспорттап отыр. Қалғаны ішкі нарыққа бағытталады. Кәсіпорын бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі мәселесін назардан тыс қалдырған емес. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Алматы облысының Іле ауданында орналасқан бұл құс фабрикасы 2007 жылы құрылды. Жыл сайын 220 миллион дана жұмыртқа шығарады. Кәсіпорын итальяндық технология бойынша жұмыс істейді. Өндірілген жұмыртқа Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан мен Ауғанстан мемлекетіне экспортталады. Батыс мемлекеттерінің стандарттарына сай жұмыс істейміз. Соған байланысты біз өзіміздің көлеміміздің 20%-нан 50%-на дейін экспортқа қазір шығаруға дайынбыз және де шығарып жатырмыз. Бұл енді өзінің маусымдық кезеңдері болып тұрады. Ауған мемлекетіне 53 миллион дана жұмыртқадан шығардық, экспорт жібердік. Мен осы жерде 5 жылдан бері жұмыс жасаймын. Жалақымыз қазір кезде 60 мың теңге. Өз уақытында беріп тұрады жалақымызды. Өзімізге жарап жатыр. Таңғы сағат 8-ден басталады жұмысымыз, 5-те аяқталады. Фабрикадағы барлық технологиялық үдерістер компьютердің көмегімен қадағаланады. Қазір мұнда 600-ден астам адам жұмыс істеп жатыр. Жұмысшылар санын арттыруға өсімдік майын шығаратын зауыт пен тауық соятын цехтің іске қосылуы оң әсер етті. 70%-на дейін жұмысшылардың бәрі осы жергілікті адамдар. Оларға біріншіден әлеуметтік көмек ретінде біз уақытында жалақысын төлеп тұрамыз. Бізде осы тамақ ішуі және де олардың жұмысқа келіп кетуі, бүкіл автобус бәрін өзіміз тегін көрсетеміз. Және де осы біздің өңірде адамдардың көптеген сұранысы болды. Біздің Чапай өңірінде мешіт болмаған. Сол халықтардың осы сұранысына байланысты үлкен мешітте салдық. Сөйін өзіміздің өңірде балабақшалар бар. Құс фабрикасы аудандағы балабақшалар мен ардагерлер және мүгедектер ұйымына заттай, қаржылай көмек көрсетіп отырады. Жергілікті халықтың сұрауы бойынша Іле ауданының орталығы Өтеген Батыр кенті мен облыстағы 4 ауылға мешіт салып берді. Аудандық әкімдікпен арада жасалған келісімшарт бойынша дағдарыс бола қалған жағдайда жұмысшыларды қысқартып, жалақыны азайтпаймыз. Өйткені біз үшін бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі басты назарда, дейді кәсіпорын басшылығы. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан, Хабар 24. Бірінші қаңтардан баста білім беру саласында еңбек етіп жүрген 22600 батыс қазақстандықтың жалақысы ұлғаяды. Олардың қатарында санаты жоқ 3500 ұстаз бен 2000-нан астам балабақша тәрбиешісі және 336 мектеп педагог, психологы бар.
Мысалы, санаты жоқ әрі бір жыл еңбек өтілі бар педагог, психолог маманның жалақысы 49 мыңнан 58 мыңға ұлғаяды. Бұған қоса 13 мыңдай ұстаздың жаңартылған мазмұндағы білім беру сыныптарындағы жұмыс үшін лауазымдық жалақысына 30% мөлшерінде қосымша ақы қосылады. Біліктілік деңгейін анықтау мақсатындағы тестілеу сындарынан ойдағыдай өткен тағы 2 мыңдай педагогтың еңбек ақысына 30-50%-ға дейін қосымша ақы төленеді. Сонымен қатар мұғалімнің қосымша жүктемесі үшін де қосымша ақы төлеу қарастырылған. Немесе мына педагогикалық шеберлік үшін үстеме ақылардың көлемі 18 сағаттың көлемінде ғана төленіп келсе, 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап, бұл мұғалімнің нақты сабақ беріп жүрген сағатына байланысты, яғни 18 сағаттан да жоғары болса, соған байланысты үстеме ақы төленетін болады. Көлігінде қалып қойған 1 миллион теңгеден астам қаражатты иесіне қайтарды. Ақтөбелік Аслан Нәби мен Дарын Ембергенов түн мезгілінде жол бойында тұрған азаматты үйіне жеткізіп тастаған. Біраз уақыт өте олар көліктің артқы орындығынан қомақты қаражат тауып алады. Жеке тасымалдаумен айналысып жүрген жігіттер көп ойланбастан ақшаны полиция бөліміне жеткізіпті. Қолындағы қомақты қаражатын жоғалтқан азаматта жоғын іздеп тәртіп сақшыларынан көмек сұраған. Азаматтық парызын санасыздықтан жоғары қойған жігіттердің арқасында бұл оқиға сәтті аяқталды. Ал Ақтөбе облысы полиция департаментінің басшысы қос ақтөбелікке алғыс хат табыстады. Большая, значительная сумма. Көлікте ұмытқалған 1 миллион 100 мың теңге кезгелген адамға үлкен сома. Адал жолдан тайынбай полиция бөліміне жеткізген азаматтарға барлық Ақтөбе облысы тұрғындарының атынан, барлық тәртіп сақшыларының атынан алғыс айтқым келеді. Қарағанды облысының Нұра ауданы аумағында рейд жасаған Охотзоопром республикалық мекемесінің қызметкерлерінің бірі браконьерлерді ұстау барысында мерт болды. 13 қаңтар күні сағат кешкі 6-лар шамасында кезекте тексеріске шыққан табиғат қорғаушылары жолай атылған 5 киіктің иетін тапқан. Дереу ізге түсіп мемлекеттік тіркеу нөмірі жоқ Toyota Land Cruiser маркалы 2 көлікті қуып жетеді. Амалдап жүріп тоқтатқан көліктің ішінде 6 жолаушы болған. Тексеріс кезінде ұсталғандар қарсылық көрсетіп қол жұмсайды. Инспекторлардың бірі аздаған дене жарақатын алған, ал екінші инспектордың қатты соққыдан миы шайқалып, ес-түссіз ауруханаға түскен. Дәрігерлер оның өмірін арашалап қала алмады. Қарағанды облысының Нұра ауданында орын алған Охотзоопром 2 инспекторына белгісіз біреулердің дене жарақатын келтіргені бойынша қылмыстық іс қозғалып тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда күдіктілерді ұстауға тиісті шаралар жүргізілуде. Өзге де жаңалықтарға Біріккен ұлттар ұйымының 6 тіліне аударылатын қазақ әдебиетінің антологиясы әлемнің 70 мемлекетіне таратылады. Бұл осы тілдерде сөйлейтін 2,5 миллиард халық біздің төл әдебиетіміздің жауқарларымен сусындай алады деген сөз. Оқулық кітапханаларға тегін беріледі, ал жинаққа поэзия мен проза жанрында қалам тербеген 60 автордың еңбектері енбек. Әр тілге кем дегенде 10 мың шығарма аударылады. Бүгін осы туындыларды тәржімалайтын мамандар Астанаға арнайы келді. Ондағы мақсат жинаққа шығармалары енген ақын жазушыларға туындаған сұрақтарын қойып, аударманы түпнұсқа мәтінге мейлінше жақындату. Сол арқылы көркемдік сапаны қамтамасыз ету. Айта кетейік, бүгінде ағылшын, француз, орыс және испан тілдерінде жолма-жол аударма жұмысы аяқталды. Қазір Қытай және араб тілдеріне аудару жұмысы жүріп жатыр. Игі бастама былтыр қолға алынды. Алдағы уақытта да жалғасын табады. Осы 6 үлкен тілдегі оқырманға біздің әдебиетті жеткізе алатын, аударманы мейлінше сапалы орындай алатын осындай әріптестер іріктеліп, сонымен келісімге келген болатынбыз. Қазіргі уақытта сол әріптестеріміз алғашқы мәтіндерді дайындап, енді авторлармен кездесіп, алдарынан өтпекші. Өйткені аудармашының көңілінде де күпті осыны дұрыс түсіне алдым ба, дұрыс жеткізе алдым ба деген сұрақтары бар. Соның барлығын осы алдағы 2-3 күнді пайдаланып, авторлардың барлығын жинап, аудармашыларды осында алып келіп, жеке-жеке кездесулер жасап жатырмыз. Еліміздің энергетика министрлігі Ресейден бензин жеткізуге тыйым салу туралы қаулы жобасын әзірледі. Мәселен, бұдан былай жанармайды темір жол арқылы тасымалдау шектеледі. Ведомствоның баспасөз қызметі хабарлағандай құжатқа қол қойылып жатыр. Ресми жарияланғаннан кейін 10 күн ішінде бұйрық күшіне енеді. Осыдан бұрын көрші елден бензин әкелуге өткен жылдың тамызында 3 айға шектеу қойылған еді. Энергетика министрі Қанат Бозымбаевтың айтуынша, тыйым ішкі нарықты тұрақтандыруға бағытталып отыр.
Басқа амал жоқ. Кері жағдайда жергілікті мұнай өңдеу зауыттарында өндіріс қуаттылығын азайтуға тура келеді. Осылайша отандық пен шетелдік өндірушілер арасында таңдау жасауға мәжбүрміз. Әлбетте, біз отандықты таңдаймыз. Бұл уақытша шара. Сырттан тасымалданатын жанар жағармай өнімдерінің бағасы ай сайын өсіп барады. Осы ретте отандық бензин мен дизель отынына сұраныс артты. Мәселен, қазір көршілес Ресей елінен жеткізілетін жанармай бағасы шарықтап тұр. Негізгі сұранысқа ие Евро 5 стандартына сай АИ-92 бензиннің литрі 178-225 теңге аралығында сатылады. Ал қысқы маусымға арналған дизель отыны 250-265 теңге шамасында. Отандық мұнай өңдеу зауыттарының өнімдеріне тоқталсақ, АИ-92 145-149 теңге, АИ-95 169-175 теңге және дизель отынының 1 литр 189 теңгеден сатылып жатыр. Мен күніне қалада шаруаларым көп болғандықтан 20 литрдің үстінде 20 литр бензин шамамен машинама құйуға тура келеді. Сондықтан мына қазіргі Ресейден әкелінетін бензиндердің бағасы 180-ден 225-ке дейін барады. Бұл енді менің қалтамды көтере бермейді әркез. Сондықтан біздің қазір қазақстандық өздеріміздің өнімдеріміз қазір сапасы жақсы болып қатыр. Сондықтан 145-148-дің айналасында әрине мен қазақстандық жанар жағармайды құямын. Ақтөбе облысында да жанар жағармай бағасы тұрақты. Өңірде бензин мен дизель отынының қаңтар айының соңына дейін жетерлік қоры бар. АИ-92 маркалы бензин құны орташа бағамен 155 теңгеден саудалануда, ал дизель отынының бағасы 210 теңге шамасында. Бұл қазақстандық мұнай өңдеу зауытының өнімдері аймаққа тасымалданатын жанармайдың шамамен 1/5 бөлігі ғана шекарасы жетеді. Облыстық кәсіпкерлік басқармасы өкілдерінің айтуынша, еліміздегі жанармай өндірушілер Ақтөбе облысын толықтай қамтамасыз етуге қауқарлы. Сондықтан әзірге көрші елдегі бензин құнының құбылуы Ақтөбе облысына тікелей әсер етпеуі тиіс. Бірақ нарық талабына сай сұраныстың болуына байланысты жанармай құю станциялар Ресейден К5 класына жататын жоғары октанды бензин тасымалдауда. Ресейден келісім шарт бойынша жеткілетін бензин мен дизель отынының көлемі 3200 тонна. Яғни К5 класты бензин мен қысқа дизель отыны сұранысқа сай көлемде ғана жеткізіледі. Бұл көлем қаңтар айының соңына дейін жеткілікті. Жалпы 90 қаңтар айларында Ақтөбе облысында жанармай құны тұрақты. Жаңа жылдық демалыстан кейін Ресейде жанармай бағасы күрт өсті. Бұған қосымша құн салығының 2%-ке және отын акциздерінің 1,5 есеге қымбаттауы себеп. Қазан айының соңында Ресей үкіметі отын бағасын көтермеу жөнінде елдегі 10 мұнай компаниясымен келісім жасасқан. Бұл нарықты тұрақтандыру мақсатында жасалған шара болатын, сондықтан мұнай өндірушілер қаңтардың біріне дейін бағаны ұстап тұрды. Сарапшылардың пікірінше, баға көктемге дейін тағы да қымбаттауы мүмкін, себебі бензин құны түрлі факторларға тәуелді. Атап айтқанда, ресейлік бөлшек сауда секторының саясаты отын бағасына ықпал етеді. Тәуелсіз отын одағының сарапшылары келтіргендей, жанармайға әділ баға орнату үшін 3 негізгі шартқа жүгінген жөн. Үш негізгі шартқа мыналар кіреді. Біріншіден, биржалық механизмді іске қосу. Яғни Ресейде өндірілетін мұнайдың 100% көлемі биржа арқылы сатылған абзал. Екіншіден, акцизді жаю және бөлшек сауда бағамен көтерме бағаны есепке алу. Беларусь пен Ресей қарым-қатынасы мұнай саудасының салдарынан тағыдан нашарлауы мүмкін. Себебі ресми Минск, Мәскеу тарапы қабылдаған салықты өзгертулерге қырын қарады. Сол арқылы Ресей батыс елдерге жол ашатын жалғыз одақтасынан айырылып қалуы мүмкін екенін ескертті. Бұған қатысты Мәскеу ресми мәлімдеме жасауға асықпауды құп көріп отыр. Беларусь халқы тыйыннан теңге құралатынын енді ғана түсінген сыңайлы. Былтыр бұл елде жанар жағармай бір тиынға қымбаттады. Баға 30 мәрте өсті. Әр қымбаттаған сайын бір тиыннан қосылып отырды. Жүргізушілер қанша наразылық білдіргенімен, мұнай өндіруші компаниялар әлемдік қара алтын нарығындағы жағдайды сылтау етті. Жыл қорытындысында мұнай бағасы барреліне 85 долларға қымбаттаған. Бірақ бірнеше күн бұрын елде жанармай бір тиынға арзандады. Қазір 95-ші маркалы бензиннің 1 литрі 71 центке пара-пар.
Енді Беларусь халқын бұл мәселемен қоса Минск пен Мәскеу арасындағы қарым-қатынас алаңдата бастады. Себебі Ресей 2024 жылға қарай Беларусь импорттайтын мұнайға баж салығын салуды көздеп отыр. Бұл одақтас елдердің ынтымақтастығына кері әсерін тигізуі мүмкін. Беларусь ничего не требует. Біз Ресейден артық ештеңе сұрамаймыз. Тек мемлекет басшылары арасында жасалған келісімдер бойынша одақтастық туралы шарт талаптары орындалуы тиіс. Ал жанар-жағармай бағасының қымбаттауына келсек, бұл өндірушілердің көп табыс табуға деген ынтасынан туған мәселе. Жалпы Беларусь мұнай өңдеуші екі зауыты үшін Ресейден 18 миллион тонна шикізат сатып алады. Сөйтіп, ішкі нарығына жанар-жағармай өндіреді. Оның бағасын ресми Минскте өсірмеу қажеттігін алға тартып отыр. Алайда бұл мәселе мұнай өңдеуші зауыттар арқылы шешіледі. Бағаны кезең-кезеңмен өсірмесе, шикізатқа кететін шығын өтелмей қалады. Сондықтан сарапшылар жанармай құны тағы қымбаттайды деп болжам жасады. Еуропа елдеріне барған кезімізде біздегі жағдайдың қалыпты екенін түсінеміз. Оның үстіне отандық бензин сапасы жоғары, бірақ еліміздегі жалақы төмен. Сәйкесінше жанар жағармай бағасы қалтамызды қабады. Тағы бір мәселе, мұнай құны арзандаса да бензин неге қымбаттай береді. Беларусь президенті үкіметке ресейлік шикізатқа балама іздеуді тапсырды. Литва, Латвия сынды елдерден мұнай сатып алу мүмкіндігін қарастыруды міндеттеді. Ал сарапшылар Қазақстан, Иран, Әзірбайжан тіпті Венесуэла мемлекеттерімен серіктестік орнатуға шақырып отыр. Солай болған жағдайда ресми Минск пен Мәскеу арасындағы қарым-қатынас қалай өзгереді? Оны алдағы уақыт көрсетеді. Мейірлан Алтынбек, Дмитрий Лукша, Мария Балберова және Константин Никаноров, Хабар 24, Минск, Беларусь. Иранда Боинг 707 жүк таситын әуе кемесі апатқа ұшырады. Ұшақта 16 адам болған. Оның 15-і қаза тауып, тек борт инженері тірі қалды. Ол дереу ауруханаға жеткізілген. Айта кетерлігі, әуе кемесі Иранның қарулы күштеріне тиесілі. Бішкектен ет тиеп елге апара жатқан болатын. Апат орталық Иранның Фатх аэропортына қонар кезде болды. Ұшақ сызықтан әрі өтіп, қоршауға соғылып, артынан өртеніп кеткен. Алдын ала болжам бойынша оқыс оқиғаға орайының қолайсыздығы себеп болуы мүмкін. Қазақстанның Ирандағы елшілігі хабарлағандай, апатқа ұшыраған Боинг 707 әуе кемесінде қазақстандық азаматтар жоқ. Осыдан үш ай бұрын апатқа ұшыраған Lion Air ұшағындағы ұшқыштар бортының диктофоны табылды. Естеріңізге салса, қазанның 29 күні 189 жолаушы отырған индонезиялық Lion Air ұшағы Джакарта маңында теңізге құлаған еді. Ұшақ әуеге көтерілгеннен кейін санаулы минуттар өткен соң ұшқыштар жерге қонуға рұқсат сұраған. Алайда 13-ші минутта ұшақпен байланыс жоғалады. Осы дүйсенбіде Ява теңізінің 30 метр тереңдігінде диктофонның дыбыстық белгісі анықталып, ақыры құмға көміліп жатқан құрал табылды. Ұшақ бортында не болғанын анықтау үшін бұл таптырмас айғақ саналады. Ал ұшақтың қара жәшігі апаттан кейін 3-ші күні табылған. Ертең Германияның 8 әуежайында қауіпсіздік қызметінің жұмысшылары ереуілге шықпақ ниетте. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, наразылық акцияның кесірі шамамен 180 мың жолаушыға тиюі мүмкін. Белгілі болғанда, ереуіл түнде басталып, күні бойы жалғасады. Германияның Верди қызметінің кәсіподағы өзінің 160 мың қызметкеріне жалақы төлеуді талап етеді. Мәселен, қазір олардың еңбек ақылары жұмыс істеп жатқан аймағы мен қызметіне байланысты төленеді. Бұған дейінде бірнеше әуежайда дәл осында ереуілдер ұйымдастырылғанда 500 әуе рейсі кейінге шегеріліп, 110 мың жолаушы уақытында діттеген жеріне жете алмай қалған еді. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.